Ассаламу алейкум, қадірлі көрермендер. Бірінші қараған арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі. Студияда Арман Кенжебек. Алдымен аңдатпаға шолу жасайық. Жезқазғанда 2010 жылы апатты деп танылған үйдің тұрғындарына әлі де болса көмек көрсетілмей отыр. Толығырақ бүгінгі топтамада. Коммуналдық қызметтің жаңа түрі жұрттың наразылығын тудыруда. Құтқару қызметі үшін 80 теңгені артық алған жекеменшік фирманың заңсыз әрекеттері анықталып отыр. Жоғарғы соттың үкімімен сотқа дейін азаматтық жеке істер медиациялық тәсілмен шешуге пилоттық жоба ретінде ереже бекітілді. Ереженің артықшылықтары мен кемшіліктері қандай? Ел ішіндегі маңызды жаңалықтардан бастайық. Жезқазған қаласының шенеуніктері 10 жыл уақыт бойы құлағалы тұрған үйдің тұрғындарын көшіре алмай әлек болуда. Женістің 30 жылдығы көшесіндегі 11-ші үйдің тұруға жарамсыздығы туралы шешім 2010 жылы шыққан. Құжат бойынша осы үйдің 4-5 подъездіндегі тұрғындардың бәрі көшірілуі керек болған. Шешім шыққан бойда апатты үйдің кейбір тұрғындары қоныс аударғанымен басым көпшілігі әлі де тұрып жатыр. Ал қалған халықты көшіруге жергілікті биліктің қауқары жетпей отыр. 8 подъезден тұратын 5 қабатты үйдің апатты жағдайда тұрғанына 10 жылдан асып кеткен. Осы уақыт аралығында тұрғындар үйдің жағдайын айтып құзырлы мекемелердің табалдырығын тоздырған. Бірақ қанша өтініш айтылғанымен мәселенің мән-жайын сұрап ешкім келмепті. Бұл үйдің нағыз апатты аймағында тұратын Айнұр Сарынованың айтуынша, қазіргі таңда үйдің қабырғаларында ірі жарықшақтар пайда болған. Бөлме арасындағы есіктері тіптен жабылудан қалыпты. Жаңбырлы күні үйдің ішін түгелдей су алып кетеді, дейді ашынған тұрғын. Мынау үйдің төбесі осы, міне менің үш балам бар, кішкентай балаларыммен түн ішінде мысалы жел болған ба, күнде балаларым міне шошып оянады түнде, мен қайда барамын, міне көріңіздерші, екі жақта міне қисайып түсіп тұр, баратын жерім жоқ, уже ана қабырғаның бәрі анандай. Тұрғындардың айтуынша, бұл үйде тұратын отбасылардың көбі әлеуметтік аз қамтылғандар мен толық емес жанұялар. Өз күндерін әрең көріп отырған халықтың көшуге жағдайлары қайдан жетсін, дейді. Осыдан бірнеше жыл бұрын жергілікті билік қауіпті деген подъездің тұрғындарын көшіріпті. Ал қалған халыққа жаңа үй беруге әкімшіліктің қарсы жетпейді екен. Ол үшін жалпы есеппен алғанда кем дегенде 1 миллиард көлемінде қаржы керек, дейді әкімшілік тарапы. Ондай қаражат бюджетте қарастырылмаған. Айта кетейік, Жезқазған қаласында құлау қаупінде тұрған бұл үй жалғыз емес. Жалпы қала бойынша 28 көп қабатты тұрғын үй апатты жағдайда тұр. Жанайдар Майкен, Жасұлан Мақұлбеков, Ерік Құмпейісов, бірінші қарағанда телеарнасы. Құтқару қызмет үшін 80 теңге. Жыл басынан бері қала тұрғындарының коммуналдық төлемақыларға арналған түбіртектерінде осындай қосымша төлем түрі келе бастаған. Бірақ бұрын соңды болмаған коммуналдық ақының пайда болғаны халықтың наразылығын тудырып, істің арты сотқа дейін жетіп отыр. Мәселенің мән-жайын толығырақ тілші тарқатып айтсын. Қарағанды облыстық және Қазыбек би атындағы аудандық прокуратурасына жаңа коммуналдық төлемақылар жайында қала тұрғындарының атынан шағым түскен. Шағымда жыл басынан бері халықтың келісімсіз шыққан жаңа төлем түрлерінің заңдылығын тексеріп, оның қайдан шыққандығын анықтауды сұраған. Бұл іс бойынша арнайы тексеріс жүргізген прокуратура коммуналдық төлемдерден бірқатар заңсыздықтарды анықтап отыр. Бұл істе жеке құтқару компаниясы алдымен тұтынушылар мен, яғни халықтың келісім шартқа отыру қажет. Аталған құтқару қызметі ешкімен келісімге отырмаған. Келісім жасалғаннан кейін ғана компания төлемақыларды халықтан талап ете алады. Жаңадан шыққан ақылы құтқару қызметі жайлы өзіндік қауіпсіздік компаниясының басшысы Андрей Фердовский бұл ақылы қызметтерін Алматы қаласының іс тәжірибесінен енгіздік, дейді. Аталған жеке кәсіп түрі 2002 жылдан бері жұмыс жасап келген. Бұл құтқару қызметі бұрынырақ жабылып қалған есіктерді ашу үшін 6000 теңге, шатырларды қатқан мұз дардан тазарту үшін 15000 теңге алса, қазір жалпы коммуналдық төлем ақыларымен бірге 80 теңге көлемінде келеді екен. Мы, значит, решили перенять опыт. Біз алғашқы жылдары әр көрсеткеннен кейін тұтынушыдан ақы алатынбыз. Кейіннен Алматы қаласының тәжірибесіндегі жүйеге, яғни барлық төлемдерді бірыңғай төлем орталықтары арқылы алуды ойластырдық. Бұл жүйені енгізбес бұрын біз халыққа қоңырау шалып, пікірлерін білдік. Бәрі келісім берген болатын. Андрей Фридовский халықтың наразылығын түсінетін, төлем ақылардың түбіртегін жібермес бұрын қала тұрғындарының
рұқсатын алу керек еді дейді. Тек қана бірыңғай төлем орталығымен ғана келісім жасасқан құтқару компаниясы бұл орталықтың тұрғындармен келісім жайлы айтпады деп ақталады. Істі арнайы тексерген Қазыбекке аудандық прокуратурасы бірыңғай төлем орталығының жіберген заңсыздықтарын тез арада қалпына келтіруді тапсырды. Ал құтқару қызметі үшін құрылған компания қала тұрғындарымен келісім шартқа отыруды бастап та кеткен. Осынан келген төлемнің арқасында жаңа қызмет түрімен танысып қалған қала тұрғындары қаңтар айында заңсыз жиналып алынған 80 теңгелерін өз қалалары бойынша өтініш жазып қайтара алады. Жанайдар Майкен, Жасұлан Мақұлбеков, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Экс-премьер-министр Серік Ахметовпен бірге сотталған Қарағандыдағы тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінің бұрынғы басшысы рақымшылықпен жазасынан құтылды. Айдос Жакеновтың бас бостандығы 2015 жылдың 1990 айында 1,5 жылға шектелген еді. Сондай ақ қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінің экс-басшысына 3 жыл сынақ мерзімі белгіленген болатын. Яғни судья кәсіпкерлікке кедергі келтірген үшін 1,5 жылға шартты түрде сотталған Айдос Жакенов жазасын толық өтеп болған соң да қадағалауда болуы тиіс деп шешкен. Бірақ Қарағанды облысының қылмыстық атқару жүйесі департаменті тәртіпті бұзбаған сотталушыға рақымшылық жасауды сұраған. Осылайша пробациялық қызметінің арызы толық қанағаттандырылды. Айдос Жакеновтың өтелмеген 4 айы бар. 9 января 2017 года Қазбекбийский районный суд города Қарағанды 2017 жылдың 9 қаңтар күні Қазбекби аудандық сотымен 2015 жылы сотталған Жакенов Айдос Гибадуллаевичке рақымшылық жасауды сұрап өтініш түсірді. Аталмыш арыз қанағаттандырылды, бірақ сот үкімі әлі заңды күшіне енген жоқ. Өзгеде жаңалықтар жөнінде, өндірістік өлкенің бойына қан жүгіртіп тұрған Сарыарқа арнайы экономикалық аймағына жаңа инвестициялық жобаларды тарту аймақтың әлеуметтік экономикалық әлеуетін кеңейтеді. Осы мақсатта Қарағанды облысының әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков әлемнің 80 елінде 260-қа жуық инвестициялық жобаны жүзеге асырып үлгерген Ирландияның халықаралық дамуы атты ірі компанияның өкілдерімен кездесті. Аймақ басшысымен арнайы кездесуге Ирландияның халықаралық даму компаниясының өкілдерімен қатар Қазнекс Инвест ұлттық экспорт және инвестициялар агенттігінің басшылары да қатысты. Шетелдік компанияның топ-менеджерлері Сарыарқа арнайы экономикалық аймағын дамыту және инвесторлар тарту бойынша ұсыныстарын білдірді. Компания өкілдері зәкірлі жоба ретінде Бахрейннің халықаралық инвестициялық паркын таныстырды. Сондай-ақ Ирландия мемлекетінің экономикасын диверсификациялауға қатысқандарын айтты. Біздің әріптестеріміздің барлығы инвестиция тарту бойынша мол тәжірибесі бар мамандар. Олар әсіресе өңірлердің немесе экономикалық аймақтардың күрделі мәселелерін шешу жолдарын жақсы біледі. Ирландиялық компания өкілдері Сарыарқа арнайы экономикалық аймағын дамытудың 5 жылдық жоспарын құрып енгізуге дайын. Алайда олар бұл қызметтің құнын 1 миллион доллар шамасында бағалап отыр. Шетелдіктердің ұсынысына қызығушылық білдірген аймақ басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков облыстың қаржылық мүмкіндіктерін саралау қажеттігін білдірді. Сонымен қатар облыс әкімі арнайы жұмыс тобын құрып, әріптестік орнату жолдарын жан-жақты қарастыруды уәде етті. Ұсыныстарыңызды жан-жақты қарастырып, әріптестік орнатамыз деп ойлаймын. Қарағанды облысындағы Сарыарқа арнайы экономикалық аймағы 2011 жылы қараша айында Қазақстан Республикасы президентінің жарлығымен құрылған болатын. Аумағы 500 гектарды құрайды. Қызмет ету мерзімі 2036 жылдың 1 желтоқсанына дейін деп жоспарланған. Жоспарға сай, аталмыш экономикалық аймақта 50-ге жуық өндіріс ошағы болуы тиіс. Екі жақты кездесу соңында Қарағанды облысының әкімі шетелдік қонақтарға ұлттық нақыштағы сыйлықтарды тарту етті. Арман Кенжебек, Олжас Ғаббасов, Марат Күлтенов, бірінші Қарағандар арнасы. Сақ болыңыз, су тасқыны. Облысымыздың бірқатар су қоймаларының жай күйі алаңдатпай қоймайды. Төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері Бұқар Жырау, Ақтоғай, Абай, Шет, Асакаров аудандары мен Қаражал қаласының су қоймаларынан қауіп болуы мүмкін екендігін ескертеді. Мамандардың айтуынша, онда өзен сулары биыл да арнасынан тасуы ықтимал. Бұқар Жырау ауданына қарасты елді мекендерге Минковская, Байқадам, Луполова су көздерінен қауіп төнуі мүмкін. Әсіресе су көлемінің артуына байланысты Минковская тоғанынан қауіп көп дейді мамандар.
Луполова тоғаны аудандық маңызы бар Белағаш Акөре тас жолында орналасқан. Сондықтан тас жолдың маңайына үш жерден құм мен бөгет жасалыныпты. Байқадам тоғаны апатты жағдайда. Сол себепті оның да жай күйі көңіл көншітпейді. Дәл осындай жағдай Ақжал, Чкаловская және Жаңақала су қоймаларынан да байқалған. Ал Ақтоғай ауданында 9 иесіз қалған тоған анықталып отыр. Ақтоғай ауданының әкімдігінің тарапынан иесіз қалған тоғандарға қатысты ешқандай шара қолданылмай отыр. Олар мұны еш қауіптің жоқтығымен түсіндіруде. Ал Абай ауданы бойынша Топар, Жаманжол, Тихынов, Виктория және Қоянды бір тоғандары апатты жағдайда екен анықталды. Шет ауданында да дәл осындай 8 тоған болса, оның біреуі былтыр арнасынан тасыған төменгі Нарбақ. Асакаров ауданы бойынша Ақпан, Русская Ивановка және Садовая тоғандары қауіп төндіруі мүмкін. Облыс бойынша су басу қаупі бар 55 елді мекенге ескертудің локалды жүйесі орнатылған. Аймақ басшысы бұл бағыттағы жұмыстарды жалғастыруды тапсырды. По Самарканду еще раз посмотрите, Волгалы Михайлович говорил, что Самарқан тоғаны бойынша тағы да қараңыздар, су көлемін есептеп көріңіздер. Мүмкін ағызылатын су көлемін көбейту керек шығар. Қазіргі таңда су басу қаупі бар қалалар мен аудандарда қаржылық және материалдық техникалық қажеттіліктердің резерві құрылған. Алайда кей аудандарда құм, тас секілді инертті материалдардың қоры жеткіліксіз. Дегенмен су тасқынынан туындайтын қауіптің бетін қайтаратын дайындық шаралары жауапты мамандардың жіті бақылауында қала бермек. Арман Кенжебек, Олжас Ғаппасов, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды арнасы. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Ағымдағы жылы қаңтардың 26-сында жоғарғы соттың үкімімен сотқа дейінгі азаматтық жеке істер медиациялық тәсілмен шешуге пилоттық жоба ретінде ереже бекітілді. Осынау істер бойынша шағымданушылар сотқа жүгінгенде оларға дауларын медиациялық тәсілмен шешу жолдары ұсынылады. Қазақстанда әкімшілік әміршілік жүйе қалыптасқандықтан өткен жылдары болған жер дауы халық арасындағы толқулар құзырлы органдардың ықпалымен күшпен басылып келеді. Идеологтар, мемлекеттік органдар халық ішіндегі түрлі даудамайларды дипломатиялық жолмен шешсе, жазықсыз жандар жапа шекпеседі. Жоғары соттың үкімімен мұрагерлік, некені бұзу, қарызды қайтару, кейбір еңбек даулары сияқты түрлі азаматтық даулар медиаторларға берілмек. Алайда медиация екі тараптың ерікті түрде келісімімен ғана жүзеге асады. Биылғы жылы 20%-дай істі медиаторлар қараған. Егер арызданушылар медиаторларға жүгінсе, оның төлеген баж салығы қайтарылады. Медиаторлар дауды аздаған уақыттың ішінде шеше алады. Сотта жеңген жаққа басымдық берілсе, медиаторлар екі жақты да татуластыруға міндеттеледі. Медиацияда судьяны немесе кәсіби медиаторды шағымданушылар өздері таңдайды. Кәсіби медиатор жүретін болса, істі әрі қарай сот ұйғарымымен бір ай мерзімге тоқтатып қояды. Сол бір ай мерзімнің ішінде жақтар медиаторменен келісіп, екі жақ бір-бірімен тараптар келісетін болса, ол жөнінде бір-бірімен келісетін болса, ол жөнінде өздері шарт жасап келеді. Шарт бойынша жаңа кімнің қандай құқықтары бар, не істеу керек жөнінде іс бойынша жазылады. Сол әкелген шарттарды сот өзінің ұйғарымымен бекітеді. Кәсіби медиаторлардың пікірінше, Қазақ даласында сот, прокуратура, полиция, түрме болмаған жанжалдар мен келеңсіздіктер орын алғанда, әділ билер бітімгершілік жолмен екі жақты риза қылып татуластырған. Көптеген елдерде ұсақ қылмыстар мен азаматтық істерді медиаторлар қарайды. Елімізде болып жатқан дауларды мемлекеттік органдар күш қолданбай және келеңсіздіктерді алдын алып дипломатиялық жолдармен шешсе, екі тарап та риза болуына мүмкіндік туады. Қазақ қашанда сөзге тоқталған халық, дала демократтары аталған Төле би, Қазбек би, Айтеке би, бабаларымыздың биліктері басты мүдде, бітімгершілікпен ел бірлігін тұтастығын сақтау болған тарихтан мәлім. Өткен жылғы жаппай даудамалар, ел арасында даудамалар туындаған болатын, сол жаңағы даудамаларды дипломатиялық түрде медиацияны қолданып, медиация арқылы шешсе дұрыс болушы еді. Статистикалық деректер бойынша өткен жылдар түрмедегі адам саны 40 мыңға дейін жеткен. Ал оның ішінде жазықсыз айыпталғандар немесе ұсақ құқық бұзушылықтар мен жазатайым оқыс оқиғаға ұшырағандар толып жатыр. Осынша халықты асырау мемлекетке де үлкен шығын келтіреді. Сондықтан елімізде медиацияны дамыту халыққа да мемлекетке де тиімді болмақ. Сонымен қатар мемлекеттен азаматтарға құқықтық көмек көрсетуге де қорғаушыларға бөлінетін қаражатты медиаторларға бөлу үшін де парламентте мәселе қарастырылуда. Әзірге бұл ұсыныс қана. Пилоттық жобаның қаншалықты іске асатыны уақыт еншісінде. Жаңабек Нарып, Жақсылық Нұртай, Ерік Күмпейісов, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Ағымдағы жылдан бастап нұрлы жер бағдарламасы іске қосылатын болады. Аталмыш жоба жайында елбасы Қазақстанның үшінші жаңғыруы жаһандық бәсекеге қабілеттілік атты жолдауында айтып кеткен болатын. Бағдарламаның басты мақсаты 2031 жылға дейін 1,5 миллион қазақстандық отбасыны жеке баспанамен қамтамасыз ету. Биылғы жолдауда жарияланған өзге де бағыттар мен тапсырмалар қаламыздағы Мұхтар Әуезов атындағы кітапхана ұжымымен де талқыға салынды. Аймағымызға арнайы келген парламент мәжілісінің депутаттары бір аптадан астам уақыт бойы облысымызда түсіндірме жұмыстарын жүргізуде. Бүгінгі жиында елбасының билік тармақтары арасында өкілеттіктерді қайта бөлу туралы конституциялық реформасы да сөз болды. Ел аралап елбасы жолдауын таныстырып жүрген халық қалаулылары қарағандылықтар президент ұсынған бағыт пен бастамаларды толық қолдайтындығын айтады. Жастардың ортасында кәсіби техникалық оқуын өткізу керек, өйткені сондай квалификациясы бар жұмыскерлер керек болып тұр дейді. Тағы басқа қойылып отқан сұрақ халыққа тұрғын үймен қамтамасыз ету қандай шаралар қолданып отқанын соны сұрайды. Бәрін түсіндіргенде халық жолдауды қолдайды. Және хабарымыздың соңында Қарағанды облысында жүкті әйелдерге арналған мобильді қосымша іске қосылды. Жоба аясында болашақ аналар кез келген уақытта өздеріне қажетті ақпаратты ала алады. Бүгінде 3000-ға жуық адам аталмыш қосымшаны орнатып, бағдарламаның артықшылығы мен мүмкіндіктерін сынақтан өткізіп үлгеріпті. Мобильдік қосымшаның алғашқы пайдаланушыларының бірі Ангелина Велгина. Айтуынша бағдарлама жүктілік мерзімінде қандай тамақтарды тұтыну жайында және қажет емдом шаралар туралы ақпарат береді екен. Кеңес бөлімінен бөлек қосымшада көмек пен жедел жәрдем шақырту функциясы да бар. Нахожусь на седьмом сроке беременности. Мен жүктіліктің 7-ші айын өткеріп жатырмын. Алғашқы күннен бастап дәрігерлер қосымшаны жүктеп алуға кеңес берді. Қосымшада дұрыс тамақтану мен аяғы ауыр жандарға арналған барлық кеңестер қамтылған. Ауырсынуды сезінген жағдайда көмек тетікшесін бассаңыз болғаны. Жедел жәрдем 10 минуттың ішінде келеді. Өзімді мазалаған сұрақтарды жеке дәрігеріме жазып жіберіп, бірден сұрағыма жауап ала аламын. Қосымша ыңғайлы, маған ұнайды. Мобильді қосымша өткен жылдың күзінде іске қосылған болатын. Жоба ең алғаш қаламыздағы нөмір 2-ші емханада қолданысқа енгізілді. Бүгінде 400-ден аса жүкті әйел аталмыш мекеменің бақылауында. Ақ халаттылардың айтуынша, мобильді қосымша әрқашан өз емделушілермен байланысуға мүмкіндік береді. Және де бұл программаның пайдасы жүкті әйелдерге көшеде жүргенде бастары ауырса, іштері ауырса, бір жерлер ауыратындай жағдай жауаптары болатын, шағымдары болатын болса, жаңағы сос кнопкасын басса, жедел жәрдем сол кезде сразу келеді көмек көрсетуге. Мамандар мобильдік қосымшаның еліміздегі теңдесі жоқ жоба екендігін айтады. Осы уақытқа дейін тек Қарағанды мен Теміртау қаласының емханаларында ғана жұмыс жасаған бағдарлама енді облысымыздың барлық нәзік жандыларына қол жетімді болды. Облыстық салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығының мамандарының айтуынша, мобильді қосымша денсаулық жобасының аясында жүзеге асқан. Айдар Дәуренұлы, Марат Күлтенов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бірінші Қарағанды арнасының тілшілері дайындаған ақпараттар легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңызбен бөлісулеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше аман сау болыңыздар.